Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Қайырлы кеш, қазақ елі. Бүгінгі вебинарға қош келдіңіздер. Қазір менің даусым естіле ме екен? Естілсе, я деп тыңдап отырғандарыңыз болса, маған жазыңыздар. Даусым бәрі естілу керек аудиторияға. Сосын кейін қандай да естіліп тұр, даусым. Сұрақтарыңыз болса, бүгінгі тақырыпқа байланысты ол сұрақтарыңызға жауап берем. Бірақ бізге әлі басталғанға бір 2 минут бар. Сұрағыңыз болса, Асел жазыпсаңыз, сіздің сұрағыңызға жауап бергеннен кейін мен ары қарай негізгі тақырыпты бастайтын боламын. Қазір бізбен бірге Асел отыр. Тақырыпқа байланысты сұрақ болса. Бір сұрақ. Қазір маған жаңа Фейсбукқа келіп түскен сұрақ болатын. Енді сол жерге, сол сұраққа мені көріп отырсаңыздар, бірден жауап бере кетейін. Өйткені бізде әлі 3 минуттай бар, тура 8-де бастауымыз керек. Көбіне енді келіп атқан сұрақтарды өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой, қандай сұрақтар екен. Жаңа 10 жыл, 8 жыл, 7 жыл бала жоқ деп, сол сұраққа жалпылама тоқтала кетейін. Қыздар, құрметті келіншектер, егерде 10 жылдап, 7 жылдап, 5 жылдап, 8 жылдап балаларыңыз болмай жүрсе, тексеріліңіздер. Қалай тексерілесіздер? Бұл сіздердің бұл мәселелеріңізді жергілікті гинекологтарыңыз шеше алмауы мүмкін. Өйткені гинекологтың өзі бірнеше түрге бөлінеді. Сондықтан да бедеулік мәселесі бойынша негізгі мәселені шешетін, проблеманы шешетін специалист ол репродуктолог деп атайды. Сондықтан да репродуктологқа барыңыздар. Егерде қалаларыңызда, ауылдарыңызда репродуктолог маманы болмаса, онда тым болмаса жаңағы тексеруден бастаңыздар. Жаңағыдай ұзақ жыл бала жоқ болса, міндетті түрде жатыр түтікшелеріңізді тексеріңіздер. Не болмаса метросальпингография деді, не болмаса жаңағы орысша айтқанда проходимость труб деп жатамыз, түтікшелеріңіздің өткізгіштігін тексеру керек. Міндетті түрде содан бастаңыздар. Одан кейін жолдастарыңыздың материалын міндетті түрде тексеру керек. Міндетті түрде сол қысқаша тексерілген. Қазір тағы да тақырып барысында айтатын болам. Енді сағат тура 8 болды, ал енді бастайық. Бүгінгі біздің тақырыбымыз биыл бала көтерудің 10 тәсілі. Мына алдарыңызда тұр. Қалай бала көтеруге болады? Жалпы енді биыл дейміз, о биыл бола ма, жалпы болашақта бола ма, дәп қазір бола ма, енді оны әркім өзі біледі. Бірақ бала көтерудің 10 тәсілін мен айтып өтейін. Бұл міне алдарыңызда тұр. Табиғи жолмен ұрықтану не болмаса, бұл енді былайша айтқанда әйел мен еркектің арасындағы қатынастан кейін туылатын бала ғой. Табиғи жолмен ұрықтану бұл ең жақсы ұрықтанудың жолы және ең оңай ұрықтану жолы деп айтуға болады. Екінші, гормондық жайды осылай табиғи жолмен болмай жатқан уақытта не істеу керек? Бір жылға дейін келіншек бала көтермесе, онда жалпылама, кешіріңіздер, сұраққа жауап бере кетейін. Жалпылама бұл жерде ерлерде, әйелдерде бәрі қарастырылатын болады. Қазір тыңдайсыз. Екінші, гормондық жағдайды түзету және жұқпалардан емделу. Бұл жаңа егерде өзінде табиғи жолмен ұрықтану болмаса, пациент гинекологқа барып, не болмаса репродуктологқа барып, репродуктолог жоқ болса өзінің гинекологына барып, гормонын тексертеді, жаңағы инфекцияға тексертеді, сондай ең бірінші тексеруден өтеді.
егер де болады әрине, гормонында дұрыс ешқандай проблема жоқ, инфекцияларда таза болады, бірақ жүктілік жоқ. 1 жыл тексеріледі, 2 жыл тексеріледі, 3 жыл тексерілетін кезде ол жүктілік жоқ. Ондайда не істейміз? Ондайда әрине жылдан жылға өте беретін болсаңыз, сіз қартаясыз, барлығымыз қартаямыз. Сондықтан да уақыт өтпей тұрғанда міндетті түрде несін тексеру керек, түтікшесін тексеру керек. Өйткені 50% жағдайда жатырдың түтікшелері бітеліп қалған жағдайда әйел бала көтере алмай қалады. Сондықтан да міндетті түрде жатыр түтікшесін тексеруді ұмытпаңыздар. Себебі қазіргі бедеуліктің 50%-ын осы 50 болмаса енді 30-35-40%-ын осы түтікше факторы әсер етіп отыр. Түтікшелердің бітеліп қалғаннан бала көтере алмай жатыр. Ол босанбаған әйелдерде де болуы мүмкін, ол босанған әйелдерде де болуы мүмкін. Кез келген жағдайда ол бітеліп қалуы мүмкін. Әрине ол неден бітеліп қалады дегенде сұрақ болады осы жерде. Ол бітеліп қалады, инфекциядан бітелуі мүмкін. Не болмаса кейбір қыздарда туа пайда болған қандай да бір ақаулардың, түтікшенің ақауларынан болуы мүмкін. Енді осындай жағдайда әрі қарай не істеуге болады, қаншама тексеріліп жүрсіздер, анда бардыңыздар, мында бардыңыздар, сонымен ештеңе шықпады, түтікшеңіз тексердіңіз деге, түтікше бітеліп қалған жағдайда не істей аласыздар? Онда лапароскопия деп жатамыз. Лапароскопия және операция арқылы түтікше жолын тексереді, және бітеліп қалған жағдайда лапароскопия арқылы ашуға болады. 4-ші жағдай овуляцияны стимуляциялау. Онда өте көп, анабуляторный циклдар өте көп болады. Овуляциясы жоқ келіншектер болады. Ай сайын етекірі келеді, ешқандай патология жоқ бойында, бірақ овуляциясы болмайтын келіншектер болады. Мен елдің бәрінде болады демей қойын, бірақ енді жиі кездеседі ондай жағдайлар. Яғни бұл кезде біз әрине овуляциясын шақырамыз, стимуляция жасаймыз. Егер түтікшесі ашық болса, осы овуляцияны шақырғанына талай келіншектер көтеріп кеткен. Солай көтеріп кетіп жатады. Жатырішілік инсеминация жасау дейміз. Бұл қандай жағдайда? Бұны қазір енді жаңа алдыда бір суреттер бар, сол арқылы түсіндірсем сіздерге түсінікті болар. 6-шы жағдай донор шәуетін не болмаса спермасын инсеминациялау. Бұл қандай жағдайда кездеседі? Бұл жаңағы ерлердің бедеулігінде, мысалы әйелдің бедеулігімен қатар ерлердің бедеулігі де қазір қатар жүреді. Тек қана қазір әйелдер бедеу деп айтуға келмейтін заман қазір, себебі қазір өте көп ер адамдардың бедеулігі шығып жатыр. Жас болса да, орта жастағылардан да, жас жігіттерден де өте көп шығып жатыр. Сондай жағдайда мүлдем ол жігіттің өзінің бала көтеретін қабілеті жоқ болса, сонда басқа бір донордың спермасымен инсеминация жасауға болады. 7-ші жол, енді жаңағы мен алдындағыларды айтып өткеннен ешқандай нәтиже шықпаса, енді пациенттер онда ИКО-ға барып жатады, ИКО бағдарламасына барады. Енді оны қазір әрі қарай айтам. ИКСИ бағдарламасы осы ИКО-ның ішіне кіреді. ИКО, ИКСИ деп айтқанымыз дұрысырақ болатын шығар, енді екеуі бірге жүретін нәрсе. 9-шы донордың аналық жасушасымен жасалатын ИКО. Бұл қандай жағдайда жиі кездеседі? Бұны да қазір тақырып барысында айтам. Және 10-шы тәсіл бұл суррогат ана арқылы бала көтеруге болады. Енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтейін. Табиғи жолмен ұрықтандыру енді және айтып өткендегідей, бұл әр ай сайын әйелде мынау міне аналық клетка, аналық жұмыртқасы дейміз, яичник дейміз, мынау міне жатыр, мынау жатырдың мойны төменгі жағы, мынау жаңағы біздің күнде айтатын түтікшеміз. Екі жақ жатырдың екі жағында екі түтікше болады. Ол түтікшенің жанында міне аналық без болады. Осы аналық безден әр ай сайын аналық клетка өсіп шығады. Осы клетка өсіп келіп, етекір циклының ортасына қарай жарылады. Әбден піскенде оны овуляция деп атайды. Осы жарылған кезде мына жерден яйцеклетка дейміз, аналық жасуша шығады да, түтікше арқылы жүреді бұлай. Негізгі әйелдің
негізгі органы былай түсінікті болды. Сіздерге жатыр, 2 түтікше міне. Осы түтікшелер бітеліп қалғаннан көтермей жатады, және түтікшені тексеру керек деп біздің қайта-қайта айтатынымыз содан. Түтікше бітеліп қалса, өздігінен бала көтеру қабілеті жоқ болады. Және міне 2 аналық безіміз. Бұл аналық без болмаса, біз әйелдік қасиетімізді төмендейді деп айтсақ болады. Себебі біздің осы әйелдің әйел болып жүруі, шашының өсуі, бетінің әдемі болуы, терісінің жақсы болуы, жалпы әйелдің әйел болып жүруі осы біздің аналық клеткамыздың қызметіне байланысты. Қандай да жағдайда осы клеткалардан көбіне осы яичниктен айырылып қалып жатамыз, кейде туа пайда болып, ол өзі өте нашар, функциясы нашар болып тұрады. Кейде операциядан киста бар деп, кейде жаңа жұмыртқалардан айырылып қалып жатады. Сондай жағдайда әрине өте өкінішті жағдайлар ондай орын алады, және өте жиі кездеседі. Сондықтан да құрметті қыз-келіншектер, мына яичниктарыңызды сақтаңыздар, күтіңіздер. Бұл біздің негізгі үлкен, енді основной органымыздың біреуі деп айтсам, мен шатаспаймын. Әрі қарай жаңағы овуляция болды дедік, табиғи жолмен ұрықтануда. Овуляция болғаннан кейін жаңағы біздің овуляциядан жарылып шыққан яйцеклеткамыз біздің түтікшеміз, жатырдың түтікшесі арқылы бұлай жоғары қарай көтеріледі. Осы уақытта жаңағы овуляция кезінде өзінің партнерімен қатынасқа түссе, ол ұрықтанып, кейіннен табиғи жолмен бала осылай пайда болады. Екінші тәсіл гормондық жағдайды түзету. Енді жаңағы әйел өмірінде гормондардың рөлі өте маңызды ғой, оны жаңа айтып өттім. Ол гормондар біздің жаңағы яичник арқылы бөлініп шығатын гормондар бар, қалқанша бездің гормондары бар, және біздің бойымызда тестостерон деген мужской гормон да бар. Сол гормондардың қызметін бір тексеру керек. Біз міне ФСГ, ЛГ деген гормон бар, этекр циклының 2-4 күндері тапсырылады. Ал пролактин, тестостерон алдарыңызда жазылған. Бұл циклдың кез келген күнде тапсыруға болады. Бұл гормондарды циклдарға қатты бұл әсер ете қоймайды, енді біраз ғана көрсеткіштер өзгеруі мүмкін. Негізгі бұларды кез келген күн тапсырса да болады. Және прогестерон деген бұл жүктілік гормон беременности деп айтса болады. Бұл прогестерон этекрдің 18-22 күні тапсырылады. Осы гормондарыңызды тапсыртып гинекологқа барып міндетті түрде көрінесіздер. Гормондарды бұл жерде айта кететін себебі тағы да бір сөз, бұл гормондарды ай сайын тапсырып қажеті жоқ. Бұл гормондарды ай сайын тапсыратын пациенттер бар. Мынандай потом киіп алып келеді, гормондар ай сайын тапсырылған гормондар. Оның ешқандай ай сайын тапсырып қажет емес бұл гормондарды. Егер бір тапсырса бұл гормондарыңыз дұрыс болса, ол 1-2 жылда, 1 жылдың ішінде енді точно өзгере қоймайды. Оған түкте болмайды. Мүмкін чуть-чуть біраз 5 болса 5,5 болуы мүмкін, 6 болса 6,5 болуы, біраз ғана өзгеруші мүмкін көрсеткіші. Но оны ай сайын тапсыртатын врачтар болады. Бұл біріншіден сіздің қалтаңызға өте қымбат гормондар тұрады. Екіншіден бұны ай сайын тапсырғаннан оның ешқандай пайдасы да жоқ. Бірлес тапсырдыңыз, міне, көрді, дәрігер, бәр гормон жақсы. Болды, оны қайта-қайта тапсырта беріп қажет жоқ. Бізге пациенттер келеді, 6 ай қатарынан тапсырған бір гормондарды алып, не керек оны қайта-қайта тапсырып? Бір тапсырдыңыз, если патология жоқ болса, тапсыртып керек жоқ. Если бір гормон дұрыс болмаса ғана тапсырып, лечение жаңағы емін беріп, одан кейін 3 айдан кейін, 2 айдан кейін тағы да бір көруге болады. Бүкіл гормонды қайта-қайта тапсыра бергеннен ешқандай пайдасы жоқ. Әрі қарай жүрейік. Үшінші тамақтану пирамидасы дейді. Енді біз кез келген жағдайда дұрыс тамақтану керек дейміз. Жалпы бұл қай ауруға боласын, қай аурудың алдын алмас үшін дұрыс тамақтана білуіміз керек. Дұрыс тамақ, дұрыс витаминдер жеу, дұрыс мына пирамида көрсетілгендегідей дұрыс тамақтана білсек, кез келген аурудың алдын алуға болады деп жатамыз. Үшінші тәсіл, жаңағы біз айтқан, бұл лапароскопия тәсілімен зерттеуге болады, тексеруге болады. Нені тексеруге болады? Лапароскопияға кімдер бару керек? Елдің бәрін лапароскопияға беруге де болмайды.
егер де лапароскопияға қай уақытта баруға болады? Егер трубкаңыз бітеліп қалса, сіздің экоға баратын жағдайыңыз жоқ, эко ақша мысалы, және өзіңіз көтергіңіз келеді, труба бітеліп жатыр десе, лапароскопияға барып, трубаны аштыртып көруге болады. Егер лапароскопия кезінде ашса, трубаңызды қайттан қалпына келтіріп берсе, содан кейін сол лапароскопиядан кейін біз бір жылдай уақыт береміз. Егер де бір жылдың ішінде жаңағы ашып берген түтікшеңізден кейін қайтадан көтермесеңіз бір жылдың ішінде, онда қайтадан трубаңыз тексертіп көресіз. Өйткені лапароскопиядан кейін труба қайта бітеліп қалуы мүмкін. Біраз уақыт өткеннен кейін лапароскопия жасаттым деп онымен тағы да 5 жыл жүріп, 3 жыл жүріп қажеті жоқ. Егер бір жылдың ішінде операциядан кейін көтермесең, қайтадан түтікшеңіз тексертеміз. Түтікшеңіз қайта бітеліп қалса, қайтадан лапароскопияға барып қажеті жоқ. Бір лез дұрысталмаған труба екінші рез қайтадан пластикаға жарамайды. Оны жасап ешқандай қажеті де жоқ ол операцияның. Егер сол лапароскопиядан кейін бір жылдың ішінде көтеріп кетсеңіз, онда жақсы. Және қандай жағдайда лапароскопияға барады? Мысалы, кисталар болған кезде, жай көбі, конечно, әрине функциональдік фолликулярный кистаны көріп жүгіреді операцияға, сонымен жарты аналық безінен айырылып қалуы мүмкін. Қандай кисталар біз көбіне операцияға жібереміз? Эндометриоидті киста болғанда, оның өзінде кішкентай эндометриоидный кистаға операцияға барып керек жоқ. 3,5-4 сантиметрден үлкен болса, операцияға баруға болады. Дермоидті кисталар операцияға баруға болады. Және лапароскопияда трубаңыздың ішіне су жиналса, сонда гидросальпингс болса, міндетті түрде операцияға жібереміз. Сактосальпингс жаңағы, не болмаса үлкен бір дубавариальды түзінді дейді, бір образование тұрса УЗИдан, түсініксіз не нәрсеге, сол кезде операцияға жібереміз. Эндометриоз болып жатса да енді операцияға баруға болады. Енді және миома кезінде, миоманың өзінде де кішкентай жаңағы 2,5 сантиметрге операцияға барып керек жоқ. 3,5-4 сантиметрден үлкен болып, оның бала сүйегіне бөгет жасаса, және оның орналасуы дұрыс болмай тұрса ғана лапароскопияға жібереміз. Ал егер де өзі кішкентай миома болса, 1 сантиметр, 1,5 сантиметрлік, ол ешқандай да оның бала көтергеніне, не болмаса экоға кедергісі болмайды. Миоманың міндетті түрде размеріне байланысты және орналасу жеріне байланысты операцияға жібереміз. Ал енді жай фолликулярный киста менде операцияға кететін пациенттер болады. Сонымен жарты яичниктардан айырылып қалатын кездер болады. Ал біз егер аналық безімізден айырылып қалатын болсақ, әйелдер оны жаңа мен айтып өттім, қандай оның асқынулары болатын болашақта. Енді жаңа айтқан операция кезінде мына түтікшені қарасаңыздар, өте жіп-жіңішке, бұл қалыпты жағдайда. А мына түтікшені қараңыздар, үлкен болып өсіп кеткен, бұның ішіне су жиналады, әртүрлі заттар жиналуы мүмкін. Бұндай трубаларды біз көбіне алып тастаймыз, өйткені бұл труба тазаланса да болашақта қайтадан бітеліп қалады, не болмаса ішіне қайтадан су жиналады. Сондықтан да қайта-қайта пациент операцияға бармас үшін хирург қарайды. Кейін болашақта бұл трубадан пайда бар ма, жоқ па? Если пайдасы жоқ труба болатын болса, алып тастайды. Өйткені кейбір пациенттер не болса да трубамды қалдырыңыздаршы деп жалынады да, кейіннен 1-1,5 жылдан кейін қайтадан сол трубаларына су жиналып қалады. Су жиналып қалғаннан кейін қайтадан операцияға барады. Ол қайтадан операция деген сөз, қайтадан наркоз алады, қайтадан ақшасы шығады деген сияқты. Сондықтан да егер труба нашар болатын болса, оны хирург өзі операция столында шешеді, алдыра ала ма, әлде қалдыра ма. Әрі қарай біздің репродуктивті медицина институтындағы лапароскопия, бұнда енді оны көбіңіз білесіздер, білмейтіндеріңіз болса айтайын, мұнда ең заманауи жабдықтар, хирургтар, анестезиологтар жоғарғы білікті. Және бұның ең жақсы жері операциядан кейін көп жатқызбаймыз, біз келесі күні үйіне шығарамыз. Енді операциядан кейін, операцияның аты операция ғой, асқынулар енді болмайды деп айтсақ та болады, енді бірақ оны 100% болмайды деп айту, енді үйде өтірік айтпай қойын, себебі енді операция барлық жерде операция ол. Көп жағдайда пациенттер жақсы болып, келесі күні үйіне шығарамыз, көп жатқызбаймыз бізде операция кезінде.
мықты хирургтарымыз бар, анестезиологтар, жақсы специалисттер отыр. Және тіліктер, тыртықтар болмайды, өйткені лапароскопия әдісімен жасалып жатамыз. Және операция болсын, және лапароскопия болсын, гистероскопия болсын, қандай да манипуляция болсын, оны фотоға және видеоға міндетті түрде түсіреміз. Кейін пациенттер сұраса, қолына береміз өздеріне. Төртінші тәсіл бұл овуляцияны стимуляциялау дейді. Біз қай уақытта стимуляция қабылдаймыз. Стимуляцияны жасаймыз, жаңағы анавуляторный цикл, мүлде операция овуляцияны қай уақытта стимуляция жасаймыз. Жаңа мен алдында айтып өттім ғой, кейбір пациенттерде, кейбір келіншектерде деп атайық, кейбір келіншектерде етекірі ай сайын келсе де, ешқай жер ауырмаса да, анавуляторный циклдік келіншектер болады. Овуляция болмайды да, бір 5-6 айда бір болатын овуляция болатын келіншектер болады. Поликистоз дейміз, яичниктарында поликистозный келіншектерде мүлдем овуляция болмауы мүмкін. Сондай жағдайда біз экоға жетпей, ең бірінші 2-3 ай көреміз. Пациентпен шешеміз, енді қай вариант бізге жақсы. Егер трубкасы, түтікшесі ашық болса, басқа патология болмаса, күйеуінің спермасы жақсы болса, бірден экоға бармаймыз. Көреміз, бірінші шанс беріп ол келіншекке, өзін көтертуге. Овуляция жоқ болса, овуляциясын шақырамыз. Және оны біз енді репродуктологтар стимуляция жасаймыз, ақырындап. Ол бірақ экоға кірмейді, ол просто овуляцияны жасау. Ақырындап стимуляция жасап, овуляциясын шақырып, сөйтіп талай келіншектер осы әшейін тәсілмен, осы 4-ші тәсілмен ақ бірнеше келіншектер барлық репродуктологта бар деп ойлаймын. Енді бала көтеріп кеткен, себебі егер айттым ғой, түтікшесі ашық болса, спермасы жақсы болса, тек қана проблемасы овуляцияда тұрса, овуляцияны шақырып көтертуге болады. Әрине, бір шақырғаннан көтеріп кетеді деп өтірік айтпай-ақ қояйын. Овуляция бірінші айда болғанмен кейде көтермей жатады келіншектер. Онда екінші айда тағы жасап көреміз, үшінші айда жасап көреміз. Өстіп 3-4 ай жұмыс жасап көреміз, 3-4 айдың ішінде өзі көтеріп кетеді келіншектер көбіне. Елдің бәрін, келген келіншектердің бәріне біз эко жасайық деп жүгіре бермейміз ғой. Экоға бірінші тексереміз, одан кейін барып, әртүрлі варианттарды айтамыз. Содан кейін пациент өзі шешеді, қай вариант өзіне керек екенін. Егер әрине 10-15 жыл баласы жоқтар болатын болса, оларға уақыт кетіп жатыр, бізге ештеңенің қажеті жоқ, эко керек дейді. Ал енді 1-2-3 жыл ғана баласы жоқ болып жүргендер, жаңағындай өзін көтертуге көптеген жағдайлар жасаймыз, бірден экоға бармайды. 5-ші тәсіл және жатыр-ішлік инсеминация. Жатыр-ішлік инсеминация бұл эко емес, бұл инсеминация. Инсеминация деген сөз, жаңағы біз келіншекке овуляциясын шақырамыз ғой, сол овуляция болған күні жігіті келіп, бізге спермасын өткізіп, біз оны обработка жасап, тазартып, бәрін жақсы ішінен ұрықтарды таңдап алып, жатырының ішіне құйып береміз. Бұл жатыр-ішлік инсеминация деп аталады. Бұл эко емес, бұл қымбат процедура емес. Бұған тек қана жаңағы овуляциясын тосамыз, бар болса, жоқ болса қолдан жасап шақырамыз. Содан кейін жігітінің ұрығын маткасының ішіне, жатырының ішіне құйып береміз. Енді тиімділігі 20-10-15% көп емес әрине. Бұның көрсеткіштері және айтып тұрмын ғой, өздігінен болмай жатса, овуляция болса да, не болмаса жігітінің жаңағы ұрығы мөлшерден аздау болса, біраз астеноза спермия дейді. Сондай жағдайларда енді экоға бармай тұрып, кейбір пациенттер көреді, осы инсеминация жасап көрейінші, мен экосыз мүмкін көтеріп кететін шығармын инсеминациямен деп. Әрине, инсеминациямен көтеріп кетсе, ол пациент морально жақсы болған және финансово болған, өзіне көптеген өзіне эконом болады да. Сондықтан да кейбір пациенттер осыны таңдайды, көрейін инсеминация 1-2 рет жасап, егер инсеминациядан болмай жатса, онда экоға көрерміз деп сөйтіп шешіп жатады. Инсеминация арзан процедура, біздің центрда 35 000 теңге тұрады, және анализдерін тапсырып алып келеді. Жалпы өзі процедура 35 000 теңге тұрады.
алтыншы тәсіл донор шәуетін жатырышын инсеминациялау. Бұл қай уақытта қолданылады? Бұл күйеуінде мүлдем мына жерде астенозоспермия, азоспермия дейміз, мүлдем ұрығы болмағанда, көрсеткіштер күйеуінде мүлдем ұрығы болмағанда, ол қай жағдайда, күйеуде ұрық қай уақытта болмайды, ол және туа пайда болған болуы мүмкін, мүлдем ұрық жоқ. Бұл жәнегі анасының ішінде жатқанда, жәнегі ер баланың жәнегі даму сатысында бір ауытқу кеткенде, не болмаса жүре пайда болған, соққы тиеді, жас кезінде инфекциямен ауырады, жаман инфекциялармен ауырады, бала кезінде қаралмай қалады. Сондай жақтарда жәнегі ұрық жүретін жол бітеліп қалуы мүмкін, не болмаса айттым ғой, туа пайда болған болуы мүмкін. Сондай жағдайда ешқандай мүлдем шансың жоқ. Біздің андрологтар қарайды, содан кейін айтады, ешқандай шанс жоқ, енді мына жерде өзіңізден болмайды деген жағдайда ғана жәнегі басқа біреудің ұрығын алып әйеліне құйып салып бере аламыз. Ол осы алтыншы тәсіл жаңағы инсеминацияға кіреді. Донорды алады да жаңағы овуляция кезінде келіншегіне донордың спермасын алып салып береміз. Жазылып тұр, табиғи циклда да, не болмаса овуляцияны стимуляция жасайтын кезде жасалынатын нәрсе. Донорлар біздің орталықта бар, өздері келіп, жаңағы семейный нелер, паралар өздері келіп, әйел мен еркек келіп, каталогтан қарап, өздері таңдап алады, қандай ұрық керек екен. Не болмаса өздерінің жаңағы ағасыныкін, інісінікін, бауырыныкін, сөйтіп өзінің туысыныкін әкеп, мүлдем шанс болмаса, солай жасап, балалы болып жатқан пациенттер өте көп. Не болмаса, енді көп ешкімге айтқысы да келмейді ғой, кейбір жақындарына да айтқысы келмейді ондай проблемаларын. Ондай жағдайда біздің центрдан жаңағы донорская сперма дейміз, донордың ұрығын алып, жаңағы әйеліне құйып береміз. Бұл инсеминация кезінде. Бұл әрине бір құйғаннан кейде болмайды, себебі мен алдында айтып кеттім. Инсеминацияның 35 мың ғана теңге тұратын, және оның 10-15% ғана гарантия бере аламыз. Ол болмаса келесі жыл тағы да жаңағы инсеминация жасап, тағы да құйып көруге болады. Солай бір-екі рет көреді, болмаса онда осы донордың ұрығымен экоға да баруға болады. Оны қазір ары қарай айтам. Енді жаңағы айтып өткен 7-ші тәсіл, бұл эко бағдарламасы. Жаңағы инсеминацияны айттық, табиғи жолмен айттық, лапароскопияны айттық, овуляцияны стимуляция жасап, өздігінен жасайтын бүкіл жағдайды жасадық. Солардан да нәтиже болмай, не инсеминацияда, не лапароскопиядан, не болмаса стимуляциядан, овуляцияны стимуляция жасағаннан ешқандай нәтиже болмаса, онда пациенттің өзі айтады, болдық, бәрін көрдік, енді бізге бала керек, экоға дайындаңыз деп. Не болмаса алдында айтып өткендей, кейбір пациенттер жаңағы мен айтқанның ешқайсысын қолданбауы да мүмкін. Себебі 10 жылдап, 7, 8, 9 жыл, 10 жылдан асып кеткен баласы жоқ пациенттерге оны ай сайын келіп, жүріп, оның бәрі алыста тұратын болса, оның бәрі әрлі-берлі ақша кетеді. Бұл жерде үйлері болмаса, оның бәрін жалдап тұру керек. Оның бәрін олар есептейді, көреді. Жоқ, Ләззат Кенжебаевна, онда ешқандай бізге керек жоқ. Біз уже 10 жылдан бері баламыз да жоқ. Енді бізге не болса да осы не істесеңіз де осы эко жасаңыз деп, бірден экоға келетіндерде пациент бар, жаңағы алдындағы мен айтқан дүниелерді жасамай-ақ. Енді эконы айтып кететін болсақ, бұл енді эко туралы қазір барлық жерде айтылып жатыр. Біздің вебинарларымызда қазір эко туралы көп айтып жатыр. Енді тағы да бір тоқталып өтейік. Бұл енді қолдан ұрықтандыру, денеден тыс ұрықтандыру дейміз. Бұл 1978 жылдан бері әлемде қолданылып келе жатыр. Қаншама миллион бала туылды. Біздің Қазақстанда былтыр 20 жылдығымызды тойлатқанда, осы репродуктивті медицина институтымен 21 жыл биыл былтыр 10 мыңшы бала туылды біздің орталықтан. Біздің мақсатымыз не? Біздің мақсатымыз сізге эко жасау емес. Біздің мақсатымыз сізді екіқабат қылу емес. Эко елдің бәріне жасауға болады. Ақшаңыз болса жасай беруге болады эконы, но біздің мақсатымыз оның бәрін жасай беруді емес.
Біздің мақсатымыз, енді мен өзім үшін жауап беретін болсам, басқа үшін емес. Біздің мақсатымыз, менің мақсатым бұл иконы жасап қана қоймай, ол әйел екіқабат қылдырып қана қоймай, сол денсау бала туу, денсау бала дүниеге келсе ғана мен айта аламын, міне біздің жұмысымыздың нәтижесі деп. Өйткені икон жасай беруге болады. 3 ай сайын, 6 ай сайын, 1 жыл сайын икон ақшаң болса келіп жасай беруге болады. Ол мәселе жасаған емес, оның нәтиже бар ма, жоқ па, оны жасағанынан сенің нәтиже жоқ болса, оны несіне жасай бересің? Онда басқа варианттарын қарастыру керек, Қандай вариант екен мен қазір айтамын болашақта. Одан кейін екіқабат болып түсіп қалатын қанша балалар бар. Ерте туып қалатын балалар бар. Ерте туғаннан кейін әрине кейбір адам болады, кейбір адам болмайтын. Сондықтан да иконың жасау мақсаты бұл дені сау баланы келу дүниеге. Сіздің қолыңызда дені сау бала жату керек. Сондықтан да осы жағдай бұл өте үлкен жағдай деп айтуға болады. Себебі бұл бірде қолымыздан келсе, бірде қолымыздан келмей жатады. Себебі репродуктологтар құдай емес. Репродуктологтар сіздер сияқты адамдар, бірақ бірінші Алла дейміз, одан кейін біз жаңа айтып өтті ғой, жазғандай себепшіміз біз. Сондықтан да сіздің осы бала көтеруіңізге біз себебін тигіземіз. Кейде ақшаға сатып ала алмайтын дүниелер болады, сатып ақшаға жасалмайтын дүниелер көп болады. Бірақ түбінде шешілмейтін проблема жоқ. Оның бәрін шешуге болады, тек дұрыс жолын таңдап білу керек. Қай жолмен барсаңыз, сіз өзіңізге экономна және моральна шығын көрінбей, және денсау бала келе аласыз. Осы жағын өте дұрыс таңдау керек пациенттерде және репродуктологтарда. Әдістердің бірі, бала көтеру әдістерін жылдам, қауіпсіз, тиімді, заманауи, әйел мен баланың денсаулығына зияны жоқ деп жатырмыз. Енді жылдам, әрине, бағдарлама тез ақ бітеді. Егер денсау әйел мен денсау еркек болса, тек қана осы балалары ғана жоқ, ондай пациенттер өте көп. Ол жылдам жасалады. Қауіпсіз деп айта алмаймын енді. Ол қауіпсіздікті жасап отырған врач жауап береді. Сондықтан әр врач өзіне қауіпсіз болу үшін ол кісілерді дұрыс тексере білу керек. Тексеру керек, содан кейін барып бірақ алады, жаңағы экоға. Әрине, жаңағы мен айтып өткен, алдындағы айтып өткендерден әлдеқайда тиімді. Себебі ол біз өзіміз көргеннен гөрі дайын баланы салып берген әлдеқайда тиімді. Солай емес па? Бірақ бұның оның бірінің қалтасы көтерсе, екіншісінің қалтасы көтермейді, әрине. Қайта-қайта мониторингқа келіп, овуляция жасап, инсеминация жасап жүргеннен кейбір пациенттер шаршап кетеді. Ал дайын баланы салып бергеннен болып кетсе жақсы, а болмай қалса тағы да жаман. Сондықтан да эко енді жалпы 100% гарантия бермейді ғой. 40, 50, 60% гарантия бере алады. Сондықтан енді әр пациент әрқалай шешеді оның жағдайына қарай, бедеулігінің қанша жыл болғанына қарай, жастарына байланысты, денсаулығына байланысты әр пациентке, әр индивидуально, әр қайсына әр бөлек индивидуально бәріне бірдей эко жарай бермейді. Бәріне бірдей инсеминация жарай бермейді. Бәріне бірдей операция жарай бермейді. Әр пациенттің жағдайы, әр пациент проблемасы әр түрлі. Соларға дұрыс шешім қабылдай алса, репродуктолог және сол репродуктолог пен пациент бірігіп команда болып жұмыс жасаса, сонда ғана осы жақсы нәтижеге жетіп, сонда ғана баланы дүниеге алып келе алады. Енді эконың ішінде әр түрлі оның жолдары бар. IVF дейді, бұл жаңа қолдан ұрықтандыру, XC сперматозоид жаңағы инъекциямен енгізу деп жатыр. Бұның барлығы енді репродуктолог шешеді. Сіз келгенде эко, XC деп жатыр. Кейбір пациент келіп айтады, маған эко да керек жоқ, түк керек жоқ, маған XC деп айтады. Ол дұрыс емес. Эко дегеніміз осы XC. XC эконың ішіне кіреді. XC қосымша ұрықтандырудың бір тәсілі ғана. Жалпы оның бәрі экоға кіреді. XC деген бөлек нәрсе жоқ. Эко барлығы оның ішіне қосымша ұрықтандыруға XC жатады. Барлығы бірге жасалатын дүние оның бәрі. Енді жаңағы айтып өттім ғой, бұл эко да, XC да екеуі бір бағдарлама. Яғни ол қалай жасалады? Бірінші пациент толық зерттеледі.
күйеуі де өзі де егер де ешқандай медициналық қарсы көрсеткіштер болмаса, пациент өзі морально дайын болса, кіріседі жұмысқа. Яғни репродуктологтардың қолында оны стимуляциялау керек. Жаңағы олардың клеткаларын алу үшін біз алдымен ұрықты өсіруіміз керек. Оны өсіру үшін оған дәрілер жұмсалады. Ол дәрілер өте қымбат дәрілер. Сол дәрілермен алдымен стимуляция жасалынады. Одан кейін пункция жасайды. Жаңағы ұрықтары өсіп пісіп жетілгеннен кейін жаңағы наркоз арқылы шприцпен бар ұрығын сорып аламыз. Пункция деп атайды оны. Одан кейін оны сол күні күйеуі ұрығын өткізеді. Сол күні ұрықтандырады. Оны эмбриологтар жасайды. Эмбриологтар оны ұрықтандырады, ары қарай өсіреді. Одан кейін 5 күн олар жаңағы өсіп жатады. Өздерінің специальный средаларында. Сол өсіп болғаннан кейін 5-ші күні эмбрионын пациентке салып береміз. Одан кейін олар 10-12 күндей күтеді. 10-12 күннен кейін жаңағы тестісін жасап көреді, және қан тапсырады. Ағзасында жүктілік бар ма, және жоқ па. Осылай қысқаша енді айтып өтейін. Бағдарламаға қалай кірісуге болады? ЭКОны неден бастауға болады? ЭКОны неден бастайды? ЭКОны жаңа айтып өттім ғой, бірінші толық тексеруден бастайды. Одан кейін ЭКО итекірмен бірге басталады. Итекір басталған күннің ертеңінде ЭКО да басталады. Ол ЭКО басталғанда не істейміз біз? Жаңағы ұрықты өсіру үшін дәрілер саламыз. Гонадотропин деген дәрілер бар. Әртүрлі дәрілер, аттар бөлек, фирмалары бөлек, бірақ негізгі құрамы сол бір. Бәрінің ол дәрілердің жұмысы сол клеткаларды өсіру. Соны 10-12 күн саламыз. Одан кейін әбден өсіп пісіп жетілгенде жаңағы наркозбен аламыз. Енді ерлі зайыптыларға, не болмаса жалпы ЭКОға келген пациенттерге қандай құжат толтырылады? Ол жаңағы тексеру, толық тексереміз. Одан кейін жаңағы қол қояды шарттарына, бағдарлама шарттарына қол қойылады. Және аналық бездерін стимуляциялау дейді. Жаңа мен айтып өткен клеткаларды өсіру үшін. Біздің көбіне енді дәрілер ішке, кіндіктің маңайына салынады. Осындай дәрілер болады. Жаңағы айтқандағыдай, біздің міне сотрудниктар деп айтсақ болады, біздің центрдағы пациент ұйықтап жатады, әбден клеткасы өсіп, пісіп жетіледі. Сол кезде пациент келеді, аш қарынға наркоз беріледі. 5-10 минуттық қана наркоз, ол 1-2 сағаттық наркоз емес, үлкен операцияда 5-10 минуттық наркоз беріледі. Пациент ештеңені сезбейді, ұйықтап кетеді. Сол уақытта біз трансвагинально арқылы, вагинально датчик арқылы шприцпен түгел щиттарындағы фолликулаларын міне сорып аламыз. Міне датчик көрсетілген жерема. Міне мынау міне жаңағы аналық клетка. Сол арқылы сорып аламыз барлық клеткаларын. Ары қарай енді біздің лаборатория көрсетілген. Сол жерде жаңағы ұрықтандырудың жаңағы жай ғана ұрықтандыру болады, ЭКО бағдарламасы дейді. Оның ішінде егер де көрсеткіштері болса, XI жасаймыз. Бұл ұрықтандырудың бір тәсілі, оны енді біздің эмбриолог мырзалар жасайды. Қалай ұрықтандырамыз? XI жол деген болады, PIXI деген болады. Оның барлығы әр адамға әртүрлі. Елдің бәріне бірдей XI қолданбайды, елдің бәріне бірдей PIXI қолданбайды. Өзінің әр пациенттің өзінің көрсеткіші болады. Енді XI, PIXI деген көбіне еркектердің ұрығы дұрыс болмағанда, ортақ балалары болмағанда, жаңағы көп жыл бала болмағанда, енді сондай жағдайларда қолданылады. Енді бұл эмбриологтардың жұмыстары. Бұны программаға барар алдында кез келген пациент ол репродуктологымен ақылдасып алады. XI жасай ма, PIXI жасай ма, әлде жай ғана ЭКО жасала ма. Сол енді эмбриологтардың жұмысы деп айтса болады. Енді кеңейтіле, бұның көрсеткіштері мына жерде тұр. Мындай бедеуліктің ерлердің факторы. Жаңағы айттым ғой, еркек адамдарда жаңағы ұрықтарында қандай да бір проблема болатын болса, XI, PIXI қолданып жатамыз. Жас үлкен, ересек адамдар болғанда қолданамыз. Ортақ балалары болмағанда қолданамыз. Алдыңғы программасы, бірінші программасы жай ғана ЭКО болатын болса, ол
болмай қалса, жүктілік екінші программаға міндетті түрде XT-ді қосып көріп жатады. Нашар сапа болғанда шылым шегу, ерлі-зайыптылардың жасының үлкендігіне, осылардың барлығына көрсеткіштер осылай. Мына жерде эмбриондардың даму сатылары, енді бұның бәрін шынымызды айтқанда репродуктологтарды көрмейді, себебі бұл эмбриологтар өздері, жаңа айттым ғой, 5 күн жаңағы алған эмбриондарымыз 5 күн жатады деп, иә. Сонда күнде осындай өсу сатылары бар. Осы сатылар өсіп, жетілген кезде бізге эмбриологтар айтады, ол міне пісіп жетілді деп. Сол уақытта біз жатырының ішіне салып береміз бөпесін аналарға, иә. Эмбриондарды көшіру деп тұр. Енді бұл кейбір пациенттер сұрайды, бұл аурама, подсадка деген наркозбен бола ма деп. Жоқ, подсадка деген наркозбен болмайды. Өте жіңішке катетер болады. Оны сезбей де қаласыздар. Өте жіңішке, мынандай өте жіңішке катетер міне. Сол арқылы кіргізеді, міне жатырдың ішіне бөпесін салып береді. Бұл ешқандай ауырсынусыз, ешқандай дискомфортсыз салынатын дүние. Ол эмбриондардың кейбіреуі айтады, 2-3 салдыңыз ба, 3 салдыңыз деп. Неше салсақ та ол көрінбейді, себебі ол тек микроскоппен ғана көрінетін нәрсе. Бала. Одан кейін, жаңа айттым ғой, 10-12 күн, 2 аптадай тосады. 2 аптадан кейін тест жасайды, ХГЧ тапсырады. Тест положительный шығып, жүктілік бар деп шығатын болса, одан кейін келесі аптада сонда біз УЗИ жасаймыз. Міне мынау бір бала, кейде егіз шығып жатса, міне егіз балалар, міне біреу, екеу өздеріңіз көріп тұрсыздар. Осындай жағдайларда келіншектер қуанып, бақытқа бөленеміз. И сол пациенттермен біз бірге қуанамыз деп айтсақ болады. Себебі бұл біздің де жұмысымыз, біздің пациенттердің біздің алдымыздан 2 қабат болып, рахмет айтып, бақытқа бөленген түрлерін көру, бұл өте тамаша момент деп айтуға болады. Себебі қанша жыл күткен баласын УЗИдан біреу ма, екеу ма көріп жатса, ол қуаныштарына қарап тұрып, өзің қоса қуанасың. Әрине, ондай сәттер өте тамаша сәттер. 9-шы тәсіл бұл донордың аналық жасушасымен жасалатын эко. Бұл қай кезде қолданылады, бұл 9-шы тәсілді, бұл жиі қолданады деп айтсақ та болады. Себебі қазір кейбір келіншектер 40-қа дейін бала көтермей жүреді, жаңағы жұмысы болады, карьерасы болады, не болмаса өзінің жаңағы болашақ күйеуін ұзақ тосатын келіншектер болады. Сол уақыттарын өтіп кеткен кейбіреу білмей қалады. Одан кейін 40-тан кейін келеді. 39, 40, 42, 43, 45, 46 қарай кете береді. Келеді, менің уақытым кеп қапты, маған бала керек еді деп. Сол кезде біз қараймыз, тексереміз, одан кейін кей жағдайда, кей емес, енді жиі айтылады деп айтсақ, өтірік айтпай қояйын. Жаңағы алатын клеткалары, аналық клеткалары, ол өзінің жұмысын аяқтап болып қалады. Себебі Құдай бізге өзі 16-18 жастан бастап бала сүюге 16, кейбір жерлерде әрине ерте көтереді. Соның бәрін өзі Алла тағала біз жаратқанда, біздің ағзамызды жаратқан, жас кезінде соның бәрін жасау керек екен, ертерек кірісу керек екен. Оған біз жүреміз да 40-тан асқаннан кейін келеміз. Ол кезде кешіріңіз, сіздің организміңіз ұйықтай бастайды, аналық клеткаңыз ұйықтай бастайды. Ол өзінің қызметін 20 жаста, 25 жаста орындау керек болатын, 30-35 жаста. Бірақ оған ол орындалмады, ол әшейін жұмыс істеп тұрды да, енді 40-тан кейін ұйықтайын деп жастаған кезде біз ояна бастаймыз, ой, бізге бала туу керек екен ғой деп. Әрине, ондай жағдайда авариалдық резервтің төмен болуы деп жазылып тұр ғой. Клеткамыз жоқ, ұйықтайын деді. Сол уақытта әрине біз айтамыз, кешіріңіз, сіз экоға жарамайсыз. Сіз экоға барсаңыз да 1% гарантия болады, 5% гарантия болады. А сіз осыншама ақшаңыз шашылуы мүмкін. Егер де ақшаны шашуға қарсы болмасаңыз, жасаймыз. Не болмаса мынандай вариант бар деп, жаңағы донордың клеткасын айтамыз, алыңыз деп. Донор, бұл мені айтып тұр ғой, репродуктивтік жастың егде болуы. Жасы кетіп қалған, жасы үлкенірек келіншектерге біз көбіне осы донорды беріп жатамыз. Себебі олардың өздерінің клеткасының функциясы төмендеп кетеді. Бұл ол ауру емес, төмендеп кеткен, бұл өзінің уақыты келеді. Ақырындап одан қыз келіншектер
климаксқа кіреді. Не болмаса жас келіншектерде де кездеседі. Кейбір алдында айтып өткем, кейде туа пайда болған жағдайлар болады, жаңағы аналық клеткасы төмен, функциясы төмен. Сондай жағдайда кейде менде пациенттер болған 25 жасында, 23 жасында, 30 жасында донорлық жаңағы аналық жасушасын алған. Ол енді туа пайда болған. Не болмаса өте жиі кездеседі. Жаңағы операция кезінде аналық клеткалы яичниктарын айырылып қалған пациенттер, киста дейді, не болмаса тағы да басқа жағдайда, әртүрлі жағдайда операциядан кейін аналық яичниктарынан айырылып қалған келіншектер болашақта бала көтере алмай қалады. Сол уақытта яичник жоқ кезде, не болмаса түгел яичниктарын кесіп кішкентай ғана яичник қалады, ондай яичниктан біз эко жасай алмаймыз. Сол жағдайда басқа жас 35 жасқа толмаған келіншектің клеткасын алып, күйеуінікімен қосып, дайын баланы келіншекке сап береміз. Мейлі ол 40-та болсын, 43-те болсын, 45-те болсын, 46-та болсын, заң бойынша 54 жасқа дейін Қазақстан заңы бойынша бала тууға болады эко арқылы. Ол бірақ өзінің клеткасымен туу деген сөз емес, көбіне осындай донорский клеткаларды алып, донордың клеткаларын алып, ол кісіге дайын баланы сап беріп жатамыз. Сол кезде туып жатады көбі. Бұл бағдарламаның тиімділігі әрине өте жоғары, себебі донорды біз жас келіншекті аламыз. Жастың аты жас келіншекті алып, күйеуінікімен қосып, өте жақсы, качествосы жақсы эмбрион салып бергеннен кейін, маған десен ол келіншек 50-де болса да, 47-де болса да, 45-те болса да, көп жағдайда көтеріп кетіп жатады әрине. Енді 100% көтереді деп өтірік айтпайын, енді 50-60% көтеріп кетіп жатады. Бұл қалай жасалынады? Яғни бірінші пациентті донор таңдайды. Ол өзінің сіңілісі болуы мүмкін, өзінің 35 жасқа толмаған келіншек кім болса да, туысы ма, сіңілісі ма, көршісі ма, не болмаса бізде бар, соларды қарайды. Өзі таңдап әкеледі донорды. Одан кейін донорлық бұл жасырын болмайды. Бұл туралы күйеуі де білетін болады, өзі де білетін болады. Өйткені юристтер бар бізде, барлық жерге қол қояды. Одан кейін ары қарайғы жұмыс, енді репродуктологтардың жұмысы, ол қандай жұмыс? Донор мен жаңағы реципиент дейді, жаңағы алғалы отырған келіншектің етеккірін сәйкестендіріп, эко программасын бастаймыз. Бұл жерде стимуляция, жаңағы пункцияның бәрін донорға жасаймыз. Жаңағы пациентке ештеңе жасамаймыз. Тек қана пациентке дайын эмбрионды салып береміз, болды. Ал енді қандай адамдар донор бола алады? Жасы 20 мен 35 аралығында. Денсау баласы болу керек, ол донордың міндетті түрде. Толық клиникалық зерттеуден өткіземіз, генетикалық зерттеуден өткіземіз міндетті түрде. Және оның авариялдық резерві өте жақсы болу керек. Сондықтан, ана кісі кепті ғой деп ешкім донорды ала салмайды, міндетті түрде оны толық зерттейміз, генетикасын тексереміз. Потом ол келіншектің авариялдық резерві, аналық яичник дейміз ғой, сол өте жақсы болу керек. Және 10-шы тәсіл, бұл ақырғы тәсіл суррогат ана арқылы. Суррогатты кім ала алады? Жатыр болмай, жаңағы роды босанған кезде айырылып қалып жатады. Және 3 немесе одан да көп сәтсіз эколар көп болады. 3 рет жасай, 4 рет, 5 рет, 6 рет жасап кететін пациенттер болады. Оның ішінде жаңағы жатыры дұрыс болмаған жағдайда жаңағы суррогат ана алып жатады. Не болмаса мүлдем сізге бала тууға болмайды деген көрсеткіштер болады. Келіншекте сол кезде суррогат ана алып жатады. Және жатырдың ішінің өзінің дұрыс болмауы, туа пайда болған ақаулар болады. Жатыр ішінде кейіннен пайда болған ақаулар болады. Синехия, жатыр ақаулары, деформация, түйіндер. Бұл кезінде, жас кезінде аборт жасатқан, не болмаса басқа да жағдайлардан жатыр ішінің функциясы бұзылған кезде, сол кезде суррогат ана қабылдап жатады. Суррогат анаға да көрсеткіш қалай оны суррогат ананы іздейді. Ол енді 35 жасқа дейін кесіртілігі болмаған, кесарево сечение өзінің баласы бар, бірақ өзі туған жаңағы кесаревосыз. Сонан кейін сондай суррогат ананы алып келеді.
яғни тексереміз онды түрде, заңды түрде оны шарт түрде ресімдейміз, юристтар нотариально түгеліне қол қояды. Содан кейін циклдарын сәйкестендіреміз. Енді қалған жұмыстардың бәрі енді оны репродуктологтар істейді. Бұл жерде пациенттер ең бірінші суррогат ананы дұрыс таңдау керек. Және бұл сіз енді былай қарағанда жаңағы адамгершілік қасиетіне де дұрыстап көңіл бөлген дұрыс. Өйткені неше түрлі суррогат мамалар кездесіп жатады, иә, ол баланы ертең ішіне салып алып болады сондай жағдайлар. Жауапсыз адамдар болады. Сол жағын дұрыс қарау керек. Жасырақ болу керек, өзінің баласы болу керек, кесарево болмау керек, ол өзі туған балалар болу керек. Ал енді қалған заңды түрде жаңағы нотариально оны түгелі біздің орталықта түгел жасалынады, түгел жерге қол қойылады. Бұл заң бойынша суррогаттың да жаңағы биоананың да праволары сақталынады, барлық жерге қол қояды. Енді сондай. Енді былайша айтқанда қысқаша енді 1 сағаттың ішінде үлгердім деп ойлаймын. Биыл бала көтерудің 10 тәсіліне, бұл ең бірінші айтатыным, барлық жерде енді айтып жүрміз ғой, егер де сіз бала көпке дейін көтере алмай жүрсеңіз, уақытыңызды кетірмеңіз, бірден репродуктолог маманға барыңыз. Қалаңызда жақын жерде қазір Қазақстанның бүкіл жеріне репродуктолог мамандарды енгізіп жатыр, иә. Сондай репродуктолог маманға барыңыз, уақытыңызды текке өткізбеңіз. Жаңа маған көптеген хаттар түсіп жатыр да, 10 жыл балам жоқ, 7 жыл балам жоқ, 8 жыл балам жоқ, 13 жыл балам жоқ деп. Отырмаңыздар олай, 13 жыл жоқ, 10 жыл жоқ деп. Ертең кеш қалсаңыздар, өздеріңіз өкінесіздер, иә. Не болмаса жаңағы айтып өткендей, донор алып қалуларыңыз мүмкін, егер совсем уақыттарыңызды өткізіп алсаңыздар. Сондықтан уақытты текке өткізбеңіздер. Міндетті түрде тексеріліңіздер репродуктологқа барып. Еріңізді де міндетті түрде тексеріңіз. Біздің ортақ баламыз бар. Ол баламыздың кішкентай 8-де, не болмаса кішкентай балам 15-те деп отырмаңыз. Өйткені сіз ортақ балаға қарамайды кей жағдайда. Сіз 15 жыл бұрын, не болмаса 10 жыл бұрын, 8 жыл бұрын босандыңыз. 8 жылдың ішінде, 10 жылдың ішінде неше түрлі жағдай болуы мүмкін. Сондықтан да күйеуіңізді қоса тексертіңіз. Және де егер де шынымен пациент осы өмірде балам болады, мен өмірде мен баласыз өтпеймін десе, түбінде ол пациент жеңіп шығады. Бұл күнделікті көріп жүрген, күнделікті кездесіп жүрген жағдайлар. Бұл ойдан шығарып отырған жоқпын, иә. Түбінде пациент жеңеді. Шешімі жоқ, мәселе жоқ. Шешім өте көп. Жаңа қандай тәсілдер барын бәрін көрсетіп жүрдім. Донор, суррогатный, донорская сперма, не болмаса өзі эко, иксиби бәрін жасауға болады, иә. Тек қана пациенттің бұл жерде жігері болу керек, және бір-біріне деген жаңағы партнермен, не болмаса күйеуімен жеңіске жетем деген сенімі болу керек. Өзінің істеп жүрген репродуктолог врачына деген сенім болу керек. Себебі егер сіз врачыңызға әу бастан дұрыс көзқарасыңыз болмаса, не болмаса осы врач дұрыс істеп тұрма, дұрыс істемей тұрма деген ойлар болатын болса, онда бірден тоқтатыңыз. Онда өзіңіз сенетін, өзіңіздің айтады ғой, өзіңізге жақын врач табуға тырысыңыз. Себебі врач пен пациенттің арасында сенім, түсінік болмаса, мынандай қиын жолда жеңіске жету өте қиын. Одан кейін сіздің нервіңіз шығады, одан кейін сіздің ақшаңыз шашылады, одан кейін сенімсіздік пайда болады, одан кейін неше түрлі әртүрлі жағдайлар болып кетуі мүмкін да. Сондықтан да бұл жолды бастамас бұрын өзіңізге дұрыстап врач таңдап, өзіңіз сенетін, өзіңіздің жан дүниеңізді түсінетін сондай врачқа, репродуктологқа барып бұл істі бастаған дұрыс. Өйткені бұл жай келіп сіздің бір миллион теңгеңізді тастай сап, міне жасаңыз, мен миллион теңге бердім, маған бала жасаңыз деген жұмыс емес бұл. Ақшаңызға да шешілмейтін проблемалар болады. 5 миллион әкелсеңіз де жасалмайтын еколар болады кейде өмірде. Сондықтан да көп жағдайда шешуге тырысамыз, а кей жағдайда қанша мың ақша келсеңіз де шешілмейтін проблемалар болады. Сондықтан құрметті қыз келіншектер, биылдан қалмай бала көтеріңіздер, биыл болмай жатса келесі жылы көтеріңіздер. Түбінде әр әйел дүниеге келгеннен кейін бала сүю керек, әр әйел дүниеге келгеннен кейін ана атанғысы келеді. Солай ана атануға
кейбіреуіне Құдай бірден бесеуін береді, кейбіреуіне біреуін бермей жылатып қояды, иә. Бірақ қазіргі таңда 21 ғасырда неше жаста болса да бала табуға болады. Бірақ әрине ертерек келсеңіз, бұл өзіңізге жақсы. Сондықтан да барлықтарыңыздың балаларыңыздың болуына тілектеспін. Әр үйден сәбидің күлкісі кетпесін, балалы үй базар дейді. Сондықтан да әр отбасыға сәбидің күлкісін тілеймін. Бақытты болыңыздар, аман болыңыздар. Енді мен бір-екі сұрақтар, бір-екі емес, енді көп сұрақтар жиналып қалыпты. Мен бәріне қазір жауап бере алсам, жауап беруге тырысам, болмаса менің мына жерде контактыларымыздың бәрі көрсетілген, сол арқылы жазып, астында менің почтам, телефоным, біздің центрдің адресы, телефондар көрсетілген. Сұрақтарыңыз болса қоя жатарсыздар ары қарай. Қазір мен мына жерде Әсел деген қыздың сұрағы, баламды 9 айына дейін жеткізе алмаймын дейді, давлением көтеріліп кетеді деп жатыр. Кішкентай срокта сіздер сақтайсыздар ма, оған квота бар ма деп жатыр. Әсел, бұл жерде сіздің проблемаңыз бала көтеруде емес, сізде экстрагенитальный патология болып тұр ғой, сізде давлениеңіз 170 деген, әрине бұл бала, бұл екі қабатты адам үшін өте үлкен, өте жоғары давление. Сондықтан да сіз ең бірінші жақсы кардиолог пен терапевт тауып, сол кісіден ем алып, сол давлениеңізді бір қалыпқа түсіргеннен кейін барып көтеріп, и сол давлениеңізді тым болмаса 7 айға дейін жеткізіп барып босанатын жағдай жасау керек қой. Енді оған ешқандай квота берілмейді. Квота беріледі мүлдем бала көтере алмайтын келіншектерге. Ал сіздің жағдайда сізге жақсы кардиолог пен терапевт и мықты акушер-гинекологтың командный жұмыспен ғана бітетін проблема сіздікі, жарай ма? Енді бұл жерде эко да жасай алмайсыз, өйткені сіздің жоғарғы давлениемен сізді экоға ала алмаймыз біз. Енді мен солай түсіндім сіздің мына сөзіңізден, толық мен сіздің анамнезіңізді білмеймін ғой. Фолликулярный киста, Гүлшат, қорқынышты емес, ол үшін жүгіріп операция жасатып қажет жоқ. Фолликулярный киста кез келген келіншекте болады. Ол жаңа овуляция кезінде жарылмай қалған фолликула. Ары қарай өседі, киста болып кетеді. Бірақ келесі месячныйда ол жоқ болып кетеді, одан кейінгі месячныйда қайта шығуы мүмкін. Келесі месячныйда қайта болмауы мүмкін. Сондықтан, құрметті қыз келіншектер, фолликулярный кистаға олай операцияға жүгірмеңіздер. Жарты яичниктарыңыздан айырылып қалуы мүмкін. Сондықтан да бұны анда-санда УЗИдан тексеріп отырсаңыз, келесі айда бұл жоқ болып кетуі мүмкін. Мына жерде Сұлуай, сіз жасым 30-да дейсіз, е? Лапарогистероскопия жасаттым депсіз, ешқандай жатырымда, аналық бездердің бәрі жақсы, диагноз пайышын процесс деп жазып берді депсіз, е? Енді қараңыз, сіз 3 ай бұрын лапароскопия жасаттыңыз ғой, енді 1 жылдай тосасыз, 7-8 ай тосыңыз дейді, жарайды, 1 жыл тоспасаңыз, потом қайтадан барып трубаңыз тексертіңіз. Жаңа алдында айтып өткен, операциядан кейін кейде қайтадан бітеліп қалуы мүмкін. Егер онда да трубаңыз жаман болып, және спайк болып қайтадан трубаңыз бітеліп қалатын болса, онда бізден келіп квота алып, эко жасатуыңызға болады. Уақытыңызды көп кетірмеңіз, әрине. Қазір енді жаңа ғана жасатыпсыз операция, бірден экоға жүгір демей қояйын, көріңіз өзіңіз көтеріп. Егер де осы бір жылдың 7-8-9 айдың ішінде бала көтермесеңіз, трубаңыз тексертіңіз. Түкте шықпаса, онда экоға келіңіз. Мынандай, если труба жаман болатын болса, квота алатын шансыңыз бар. Так. Құрметті көрермендер, маған берілген уақытта аяғына жетіп қалды. Жаңағы сіздердің сұрақтарыңызға, бірталай сұрақтарыңызға жауап бере алдым деп ойлаймын. Сондықтан да келесі кездескенше сау болыңыздар, аман болыңыздар, және сәби
сүйгісі келген жандарға тілейтінім, Алла тілектеріңізді қабыл алып, жүкті болуларыңызға, сәби сүюлеріңізге тілектеспін. Көп сау болыңыздар. Көп рахмет.